Хабарымызды жалғастырамыз. Маңғыстау облысында жергілікті экологтар жұмыртқадан ұлы химикат тауып дабыл қағуда. Бұл азықтың құрамынан кәдімгі пластмассаларды кездесетін қауіпті қоспа анықталған. Оның әсері бірден білінбегенімен уақыт өте келе белсіздік пен бедеулікке әкеледі екен. Десе де қолдың жұмыртқасын күнделікті сүйсініп жейтін батыстықтар бұдан еш сескенбей отыр. Маңғыстаулық экологтар енді жұмыртқа жемейтін болыпты. Тауық өнімін тексеріп шыққан мамандар оларда ағуыз бен сарууыздан бөлік гексабром циклододекан деп аталатын қауіпті химиялық зат барын анықтаған. Выявлены. Тексеру кезінде жұмыртқалардан диоксин секілді бірқатар химиялық қоспалар анықталды. Олар көбіне көлік бөлшектерінде пластмассаларда кездеседі. Құстар үнемі қоқыс арасында жүреді. Сондықтан қазір олардың өнімін тұтыну қауіпті. Ал сараптама Чехияда жүргізілген. Елімізде азық-түлікті жан-жақты тексеретін зертхана болмағандықтан жергілікті экологтар жұмыртқаларды сонда жіберіпті. Халық көп тұтынатын азықтан улы химикат аса көп мөлшерде бұған дейін Германияда анықталған болатын. Ал біздегі көрсеткіш одан 9 есе асып түсіпті. Бұл химикаттар тобы адам ағзасына бірден әсер етпейді. Әсері 10 жылдан кейін байқалуы мүмкін. Әрі олар қан арқылы ұрпағына беріледі. Соның салдарынан адам қатерлі ісікке немесе белсіздікке, бедеулікке ұшырауы ықтимал. Бірақ белсіздік те бедеулік те батыстықтарды қорқытып отырған жоқ. Қайта бұл өнімді күнде жейтін тұрғындар қолдың жұмыртқасынан пайдалы ас жоқ дейді. Үйдің свежий күнде туады, күнде туғанын жеп жатамыз енді. Қамды көрім. Сосын көк шөбін береміз, сосын жаңа нан береміз дегендей қосып-қосып сонда бір дәрісін береміз. Бұған дейін жергілікті экологтар Шұбаттан да шикілік тапқан болатын. Онда да ұлттық сусында сан түрлі бактерияның бары айтылған. Сарапшылар бұған Маңғыстау экологиясының нашарлығы себептеп отыр. Оған кінәлі мал емес тұрғындардың өздері. Қоқысты бет алды тастап, ал тауық, түйе атаулы содан қоректенген. Аруна Ортай, Бейбіт Арғынбаев, КТК, Маңғыстау облысынан.